Биыл 94,2 000 отбасындағы 494,3 000 адамға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметінше, биыл бұл мақсаттарға бюджеттен 73,9 миллиард теңге бөлінген. Қазіргі уақытта қазақстандықтар атаулы әлеуметтік көмек тағайындауға өтінішті тұрғылықты жері бойынша жұмыспен қамту орталығында, ауыл округінің әкіміне сондай-ақ eGov.kz электрондық үкімет порталы арқылы бере алады.